Каспи қайраңында Қашаған кенішінде 8 миллиард баррель мұнай қоры бар. Жоспар бойынша осы кеніштен мұнай алу маусым айында басталу керек. Бұл туралы облыс әкімі Бақтықожа Ізмұхамбетовпен кездескен Джип компаниясының басшылары мәлімдеген. Бұл жерден жылына шамамен 20 миллион тонна мұнай өндіріледі деп күтілуде. Яғни Қазақстан мұнайды мол өндіретін әлемдегі 10 елдің қатарына енеді. Осыған орай қоғамдық тыңдау өткізілді. Облыстағы экологтар мен қоғамдық бірлестік мүшелері бас қосып мұнай алатын кездегі дайындықтарын сұрады. Алайда компания өкілдері сауалдарға нақты жауап бермеді.